Ер есімі ел есінде. Шымкенттік Нұрлан Тоқболатұлының ерлігі көпке үлгі. Полиция капитаны өткен жылы өрттен тұтастай бір отбасын аман алып қалған болатын. Қызыл жалмен арпалысып жүргенде өзі де зардап шегіп ауруханадан бірақ шыққан. Қазір ол аман. Бейбіт күннің батыры болған Нұрланның ерлігі ескеріліп, елбасы жарлығымен екінші дәрежелі айбын орденін кеудеге тақты. Нұрлан Байбосынның материалы. Бұл денеде қалған күйіктің іздері, тыртық белгілер Нұрлан Тоқболатұлына көп нәрсені еске түсіреді. Өткен жылы шілдеде болған оқиға әлі жадында. Жұмыстан келіп демалып жатқан Нұрлан айқай шудан оянған. Өртендеп дауыс шыққан көршінің үйіне дереу жетіп барған ол, қарап тұрмай үй ішіндегі адамдарды сыртқа шығара бастаған. Қызыл жалынмен арпалыста бөлмедегі газ баллон жарылып, сол жерде еш жоғалтын дейді кейіпкер. Сол кіріп жатқанымда жаңа газ баллон жарылып кетті. Сонымен өзім де отпен бірге ұшып, денем бәрін күйік шалды. Тілсіз жау дейді ғой, от, су деген табан астында болғандарда. Ерлік көрсетемін деп ондай ой да болған? Ерлік көрсетемін деп ондай ой болған жоқ, ол менің азаматтық парызым. Адамдарға көмек беру керек. Ауруханада үш ай бойы емделген Нұрлан құлан таза айыққан соң өзінің сүйікті жұмысына қайта оралған. Әріптестерімен күнделікті осында жаттығу залында бас қосады. Спортты серік етеді. Себебі Нұрлан секілді мұндағы әрбір полиция қызметкеріне денені шынықтыру атқаратын істерінің ажырамас бір бөлігі. Елбасының жарлығымен ол екінші дәрежелі айбын орденін кеудесіне тақты. Бұл марапат көзсіз ерлікке барып, өртте қайсарлық көрсетіп, бір отбасына оттан аман алып қалған үшін берілген. Қатарымызға қосылған жас мамандарға үлгі ретінде бұл азаматтардың, бұл әріптестеріміздің ерлігін үнемі дәріптеп отырамыз. Отбасы мүшелерін ешқашан ұмытпаймыз, өздеріне де көңілімізді аударып, әрине заңмен белгіленген тәртіппен бұларға осы алған жарақаттары үшін берілетін материалдық көмектер бар, оның барлығын қамтамасыз етіп отырмыз. Шымкенттіктер учаскелік полицей Нұржан Омаровтың да ерлігін естен шығара қойған жоқ. Бұл оқиға 2018 жылдың 17 қазанда тапа-тал түсте қала орталығындағы автотұрақта болған. Полицейлер автокөліктерді тіміскелеп жүрген екеуді байқап қалады. Тәртіп сақшылары дереу сол арада күдіктілерге жақындап, құжат сұрағанда әлгі екеудің қарсылығына тап болады. Қашпақ болғандарды қуып жеткен Нұржанға қаскөйдің бірі бірнеше жерінен пышақ сұғады. Жараланғанына қарамай, полицей өз ісін адал орындайды. Нұржан Омаровтың да ерлігі ескеріліп, басшылық тарапынан мемлекеттік марапатқа ұсынылды. Ол да екінші дәрежелі айбын орденінің иесі. Қазіргі заманның қаһарманы қазір денсаулығына көңіл бөлуде. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсат, хабар Шымкенттен.